Анда тұңғыш рет энергияны үнемдеу және білім тарату орталығы ашылды. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті жанынан ашылған білім тарату орталығы қуат көздерін үнемдеу технологияларын енгізумен мамандардың кадрлық әлеуетін арттыруды көздейді. Мақсат Қазақстандағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласының ғылыми техникалық әлеуетін дамыту. Мамыр айында президентіміз Қарағандыда іс-сапармен болғанда Қазақстанда 3 қалада энергия үнемдеу орталықтарын салынсын деген тапсырма берген болатын. Келесі жылы осы 3 орталық салынады. Ол Ақтөбе, Астана және Алматы қалаларында. Ол орталықтардың ең бір басты мәселелерінің бірі тура осындай білім тарату орталықтар болады. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелерімен айналысатын әкімдердің орынбасарлары, кооперативтердің төрағалары, бас мамандары, коммуналдық кәсіпорындардың бас мамандары осы орталықтарда 1 апталық, 2 апталық семинарлар арқылы жаңа инновациялық білім алады.